Елімізде бұдан былай бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері ерекше статусқа ие болуы мүмкін. Қазір ақпарат және қоғамдық даму министрлігі тарапынан журналистердің мәртебесін көтеретін заң дайындалуда. Егер заң қабылданып күшіне енетін болса, журналистердің ақпарат алу уақыты жылдамдайды, сонымен қатар әлеуметтік мәселелер де оң шешілетін болады. Бұл жөнінде Түркістан облысына келген сапарында министр Дархан Қыдырәлі мәлімдеді. Халықтың мұңын атқарушы билікке жеткізіп, мәселені оң шешуге ықпал жасайтын журналистердің өзі көмекке мұқтаж. Олардың жалақысы өте төмен болғандықтан көбіне пәтер алуға да жағдай жете бермейді. Не мемлекеттік қызметші емес, не бюджеттік қызметкер болмағандықтан арқалаған алтын болса да жегені жантақ. Ендігіде бұлай болмайды. Министрлік осы қордаланған мәселенің лайықты шешімін табу үшін арнайы заң дайындалып жатқанын айтты. Масс медиада біз журналистің мәртебесін көтеруді ұсынып отырмыз. Сол арқылы жалпы журналистің әлеуметтік құқықтық мәселесін, статусын көтеруді жоспарлап отырмыз. Жалпы субсидиялау мәселесі, жарнама мәселесі, сонымен қатар бүгінге дейін айтылып келе жатқан біраз қордаланған өзекті мәселелерді осы заң аясына енгізуді ойлап отырмыз. Екінші, ол интернет және онлайн платформалар жөнінде арнайы заң жобасын әзірлеуді қазір ұсынып отырмыз. Сол арқылы жалпы біз блогерлерді мынау интернет платформаларда үйлестіруді көздейміз. 21-ші ғасыр ақпараттық технологиялар заманы. Қазір әркім өз қалаған әлеуметтік желіге кіре алады, бірақ онда айтылатын ақпарат шынайы ма? Көпшілігі таралған ақпараттың рас өтірігіне мән бермей, өзі де фейк ақпаратты таратушы болып шыға келеді. Бұл да бүгінгі күннің өзекті тақырыбы. Сондықтан блогерлердің статусы да жаңа заңда нақтыланатын болады. Біз фейк ақпараттарды айыру мәселесі немесе жалпы пост шындық кезеңінде жала мен жалғанды немесе өтірік пен шынды айыру үшін біліктілікті жетілдіру әрбір азаматтың медиа сауатын арттыру өте маңызды. Бұл тіпті мектептен басталса да артық емес, өйткені біз кейде күмәнді ақпаратты өзіміз тарата береміз. WhatsApp-тан келсе соны бөлісіп жатамыз. Әсіресе мына пандемия кезінде инфопедия деген шықты, білесіздер, көптеген азаматтар соның тіпті құрбаны болып кетті. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі бірнеше сала бойынша жұмыс атқарады. Оның ішінде дін істері және үкіметтік емес ұйымдар да бар. Сонымен қатар отбасы және жастар ісі мәселелері де басты назарда. Алқалы жиында облыс тұрғындары осы салалар бойынша өздерін толғандырған өзекті мәселелерді тікелей қойып, нақты жауабын алды. Мұнан соң министр тұрғындарды жеке қабылдады. Қойылған сұрақтар мен көтерілген проблемалар алдағы уақытта талданып, міндетті түрде жауап берілетінін жеткізді. Нұрмахан Кенжехан, Айнұр Бектас, жаңалықтар, Түркістаннан.